Ал былтыр тәжірибе ретінде енгізілген жазғы мектеп жобасы биыл да жалғаспақ. Бұл жоба үлгерімі нашарлаған оқушылар үшін жақсы мүмкіндік дейді педагогтар. Сонымен жазғы мектепке кімдер барады? Оқу форматы қандай болмақ? Тақырыпты Келбеш Жәмші баяндайды. Биыл жазғы мектепке 1-8 және 10 сынып оқушылары барады. Оқу 26 мамырда басталып, 17 маусымға дейін болады. Ал бұл кезде 9 және 11 сынып оқушылары мемлекеттік емтихан тапсырады. Жалпы былтырғы оқу жылында Тараз қаласында оқушылардың 80%-ан астамы жазғы мектепке барған. Ал қазіргі таңда мамандар биылғы тізім жасақталып жатқанын айтады. Бұдан бөлек оқушылардың танымдық ынтасын арттыру бағытында жұмыстар жүргізіледі дейді. Жазғы мектептің барысында сонымен қатар педагогтар жоспарға сәйкес дидактикалық материалдар, электронды білім беру ресурстарын, сонымен қатар ойын сауық тапсырмаларын, тест тапсырмаларын, аудиовизуалды материалдарды және оқу мақсаттарына қарай тапсырмаларды қолдана алады. Жалпы жазғы мектептің мақсаты оқу пәндері бойынша оқушылар арасындағы білім алшақтығын жою, онда үлгерімі төмен оқушыларға назар аударылады. Мектепке кез келген оқушы ерікті түрде келіп білімін арттыра алады. 2021-2022 оқу жылында кеткен олқылықтарды жою, әр пән, әсірсе негізгі пәндер бойынша, мысалға математикадан болатын болса, бұл сол кезеңдерде күрделі есептерді шығару, география пәні болатын болса, карталармен жұмыс істеген сияқты, осындай олқылықтарды жою мақсатында, және де осы олқылықтарды жоя отырып, біз оқушылардың шығармашылық қабілетке дамытып, логикалық ойлауларын дамыта түсу деген сияқты, өзіміздің жаңа болашағымыз оқушылар болғандықтан, шәкірттеріміз соларды жоғары деңгейге жеткізуге атсалысып, жұмыс істеуге дайындық үстінде. Айта кетейік, жазғы мектепте білім алушылардың оқу жетістіктері бағаланбайды. Жазғы мектеп жағдайында үй тапсырмасы берілмейді. Биыл облыс орталығында 70 мыңнан аса оқушы алтын ұялармен қоштасады. Келбет Шәмші, Тілеуқабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.